Сәлеметсіңдер ме, балалар? Бүгінгі біздің сабағымыздың тақырыбы көрсеткіштік және логарифмдік функциялардың туындысы. Біз осы уақытқа дейін туынды тақырыбын мен таныспыз. Енді осы тақырыпты әрмен қарай жалғастырамыз. Анықтама. Е-нің X дәрежесінің функциясы анықталу облысының әрбір нүктесінде дифференциалданады, яғни туындысы бар болады. Сонда E-нің X дәрежесінің туындысы тең E-нің X дәрежесіне. Бұл бірінші формула. E-нің X дәрежесінің функциясын экспонента деп атайды, және ол сандық мәнге ие болады. Яғни E жоқ шамамен 2,7182 көп нүкте. Енді арман қарай бірінші мысалды қарастырайық. Y-тен E-нің 5x дәрежесінің функциясының туындысын табайық. Бұл функцияның туындысын табу үшін бірінші формуланы қолданамыз. Яғни, бірінші формула бойынша осы берілген E-нің 5x функциясының туындысы өзіне тең, яғни E-нің 5x дәрежесіне. Бұл функция күрделі, сондықтан дәрежесінен тағы да туын табамыз. Дәрежесінің туындысы, яғни 5x-тің туындысы ол 5-ке тең. Сонда жауабы 5 E-нің 5x дәрежесі. E саны 10 және 1-ге тең емес. Сондықтан, негізі E болатын логарифм анықталған. Анықтама. Негізі E болатын логарифм натурал логарифм деп аталады. Натурал логарифмді ln x деп белгілейміз. Ln x тең. Негізі E болатын x функциясының логарифмі. Бұл екінші формула. Негізгі логарифмдік тепе-теңдік бойынша кез келген оң сан E-нің ln A дәрежесі тең А-ға. Сондықтан A-ның X дәрежесі мына түрде жазылады. A-ның X дәрежесі тең жақшан ішінде E-нің дәрежесі натурал логарифм А. Оны x дәрежеге шығарамыз. Тең, сонда дәрежені дәрежеге шығарғанда дәреже көрсеткіштері көбейтіледі. Яғни E-нің дәрежесінде x көбейтілген ln A. Бұл үшінші формула. Енді келесі анықтамаға тоқталайық. A-ның x дәрежесі көрсеткіштік функциясы анықталу облысының әрбір нүктесінде дифференциалданады, яғни туындысы бар болады. A-ның x дәрежесінің туындысы тең, A-ның x дәрежесі натурал логарифм А-ға. Бұл төртінші формула. Енді осы соңғы төртінші формулаға мысалдар қарастырайық. Яғни екі көрсеткіштік функциялардың туындысын табайық. Яғни бірінші функция y-тен 2-нің x дәрежесі, екінші функция ол y-тен 5-тің минус 3 x дәрежесі. Енді жаңағы төртінші формула бойынша 2-нің x дәрежесінің туындысы тең, 2-нің x дәрежесі ln 2-ге. Бұл тек қана жаңағы A-ның орында бізде 2 тұр. Енді екінші функциясының туындысы, яғни 5-тің минус 3 x дәрежесінің туындысы тең. Өзіне тең ғой, 5-тің минус 3 x дәрежесі ln 5. Енді дәрежеден тағы туын табамыз. Минус 3 x туындысы ол минус 3 көптен. Яғни жауабы минус 3 көбейтілген 5-тің минус 3 x дәрежесі ln 5. Анықтама. Анықталу облысынан алынған кез келген x үшін логарифмдік функцияның туындысы бар болады. Логарифмдік функция бұл натурал логарифм x деп
белгіленеді. Яғни натурал логарифм x-тің туындысы тең 1 бөлінген x-ке. Енді осыған бір неше мысалдар қарастырайық. Үшінші мысал. Функциялардың туындыларын табайық. А-сы y тең ln жақшаның ішінде 5 қосылған 2x, b-сы y тең негізі 3 болатын x функциясының логарифмі, v тең негізі 7 болатын 2x функциясының логарифмінің туындыларын табайық. Шешуі бірінші а бойынша ln 5x қосылған 2x, 5 қосылған 2x функциясының туындысы тең. Жаңағы төртінші формула бойынша, соңғы формула бойынша 1 бөлінген 5 қосылған 2x-ке. Енді бар бұл күрделі функция, сондықтан 5 қосылған 2x-тен туынды табамыз. 5-тің туындысы 0, яғни тұрақты шама. 2x туындысы 2-ке тең, сонда 2 бөлінген 5 қосылған 2x-ке. Бұсы негізі 3 болатын x функциясының логарифмі тең. Бұл функцияны мына түрде жазып аламыз. ln x бөлінген ln 3-тің туындысы тең. 1 бөлінген x натурал логарифм 3-ке. Енді v-сы негізі 7 болатын 2x функциясының логарифмінің туындысы тең. Енді жаңағына есеп бойынша шығарсақ, мысалы сонда x-тің орында бізде 2x ln 7 бөлімінде алымында 2. Сонда 2 бөлінген 2x ln 7-ге. 2 мен 2 қысқарады, сонда жауабы тең болады 1 бөлінген x ln 7-ге. Балалар, енді сонымен осы тақырып бойынша 2, яғни логарифмдік және көрсеткіштік функцияларын, туындыларын, формулаларын, анықтамасын берілді. Мысалдар қарастырылды. Көңіл қойып тыңдағандарыңа рахмет. Сау болыңыздар.